Ханифа мазхабында Абу Ханифа енді ол кісінің көзқарасы бойынша белгілі бір мүлікті алып, Алла жолында кедей кепшікке жақсыға жұмсауды уақыт деп атайды деп айтты ол кісі. Бірақ дүние өз кісінің атында тұрады деген осындай көзқарас ұстанды. Бірақ ол кісінде екі көзқарас бар. Қазы үкім шығарса және ол кісі өсиет еткен болса онда уақытқа беріледі деді. Яғни бұл жердегі айтып тұрғаны Абу Ханифаның әр уақытта қалаған уақытында уақыт қойған дүниесін ол кісі сатып жіберуге өзінің меншігінде болады деді. Ал енді ол кісінің екі шәкірті Абу Юсуф пен Мұхаммед Аш-Шайбани екеуінің көзқарастарын кеше айттық. Енді осы жерде келтірілген дәлелдерге байланысты Абу Ханифаның дәлелдері Абдулла ибн Аббастан жеткен Ниса сүресі түскен уақытта мирастардың үлестері парыз етілген кезде арабтарда жахилият кезіндегі әйелдерге, балаларға деген үлестері берілмегені бар екен. Соны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы аят түскеннен кейін және мынандай хадиспен ла хабсаған фараидла Алланың парыздарын тыюға болмайды деп тоқтатқан дейді. Ол жаңағы Алла тағаланың мирас берілуі толық Алланың бұйырғандай берілуін бұйырған дейді. Және Шурейх деген пайғамбар саллаллаху алейхи кезінде өмір сүрген бірақ сахабасы болмаған, қазы болған деп кеше айтып өттік. Сол кісі 4 түрлік мал осы уақытты Бахира, Сайба, Васила, Хам деген арабтар жахилият кезінде түйелерді сондай жібере салғанда, сол түйелер 4 түрлі жолдармен оны пайдаланбаған. Соны пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам осы хадиспен айтылу арқылы қайтарған дейді, пайғамбарым тыйым салған дейді. Яғни бір мүлікті ұстап тұруға болмайды дейді. Шурейх та, Абу Ханифа да оны бір яғни әр уақытта адам жеке меншігінде болу керек, бір мүлікті ұстап тұруға болмайды дейді. Бірақ осы көзқараста жаңағыдай тағы да бір дәлелдерді келтіреді. Абдулла ибн Заид деген пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам азанға байланысты оқиғаны көрген сахаби, ол кісі жаңағыдай пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға келіп өзінің бағын садақа етеді. Артынша әке шешесі келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп біздің осы бақтан басқа біздің ешқандай дүниеміз жоқ деген уақытта пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қайтарып берді дейді. Бірақ әке шешесі қайтыс болғаннан кейін мирас ретінде пайғамбарымызға қалды дейді. Бұл жерде бірақ хадистерге қарап отырсаңыз садақа етілген жөнінде айтып тұр. Бұл жерде уақыт туралы ешқандай әңгіме жоқ. Сондықтан жумхур ғұламалары имам Шафиғи, Ибн Қудама барлығы айтады, бұл жердегі уақытты садақаға қияс етуге болмайды деп сөйдейді.